Елімізде мектеп оқулықтары жетіспей жатыр. Бүгін бұл мәселені парламент депутаттары көтерді. Мәжілістің жалпы отырысында Майра Айсина білім және ғылым министрінің атына өз сауалын жолдады. Депутат келтірген мәлімет бойынша кейбір өңірлерде мектеп оқушылары оқулықтарымен дер кезінде қамтамасыз етілмейді. Айсинаның айтуынша ауылдық жерлерде кейбір балалар бір кітапты кезектесіп пайдаланады. Базарларда оқулықтардың көшірмелері пайда болған, олардың бағасы түп нұсқалардан төмен және сапасы өте нашар. Оқушылардың ата-аналары мектептерге оқулықтарды бар жоғы 5-6 жиынтығы келіп түсетінін айтады.